Автопарк мекемесі автобустарды 400 миллион теңгеге сатып алған. Ресейдің Павлов зауытында құрастырылғанмен көліктің қозғалтқышы шетелдікі. Еуро 4 стандартына сай дизель отынмен жүреді. Сатып алмас бұрын мекемедегілер көлікті жан-жақты сынақтан өткізген. Бұл автобусты біз бұдан бұрын 2 жыл бұрын алып өзімізге тұрақты түрде 18-ші бағытқа қойып көргенбіз. Өз-өзін ақтады. Сапалысы жөнінен енді өте жақсы деп айтуға болмайды. Бізге мысалы қаламызға қолайлы автобус деп айтамыз. Жаңапаздар жолаушы тасымалдап жүрген бірнеше бағыттың көнерген көліктерін ауыстырады. Автобустардағы орын саны 53, оның ішінде 17 орындық бар. Ақтөбеліктер бұл көліктерде 45 теңгемен қатынайтын болады. Мекеме басшылығы алдағы 2-3 жылда несие алып, Hyundai маркалы шағын автобустардың бәрін осындай орташа немесе үлкен сыйымдылықтағы көліктерге алмастыруды жоспарлап отыр. Алайда несие халықтың қалтасынан төленетін сыңайлы. Жаңа жылдан бастап қалада жол ақысы қымбаттайды. Келесі жылдың басында жол бағасы, жол ақысы қымбаттайды. Жылдың басында. Себебі біздер қазір өзіміздің ашоттарымыз есептеп атымыз. Жергілікті әкімшілікке оның бәрін есептеп береміз. Бұл себебі біз осында 45 теңгемен ең Қазақстан бойынша төмен бағамен ұстап тұра алмаймыз. Ол жол бағасының ақысының қымбаттауы, одан біз қашып еш уақытта құтыла алмаймыз. Гүлвира Сейтянова, Алексей Оразов, Тәулік.